Фариза, Фариза жан, Фариза ғыз. Өмірде ақындардың бәрі жалғыз. Шыдай-шыдай ақыры жалғарымыз. Бірімізден біріміз арыларымыз. Біздерді де жоқтайтын жан болса егер, шаң басқан архивтерден табыларымыз. Мұқағали Мақатаев өлеңіне қосып, тамсана қараған поэзия падишасы Фариза Оңғарсынованың есімі ел жүрегінде. Я оған дәлел күні кеше бас қаламыздағы Экспо 2017 маңында Вена орама тұрғыны кешені жанындағы жаңа көшеге ақынның аты берілді. Я болашақта елордада ақынға арналған мұражай бой көтермек. Бұл жаңалықпен оның ұлы Алмас Оңғарсынов бөлісті. Фариза Оңғарсынованың 80 жылдық мерейтойын атап өтуге жер-жерлерден арнайы делегация өкілдері де келген. Салтанатты шара ақынның Шілде және Полдневный жар атты кітаптарының сау кесерімен жалғасты. Ұлттық академиялық кітапханада өткен айтулы шараға еліміздің әр облысынан қоғам қайраткерлері мен ақын жазушылар келген. Фариза Оңғарсынованың туған жері Атырау облысынан ат басын бұрған қонақтар да бір төбе. Ақынның көзін көріп өзімен бір жүрген зиялылар жете алмаған армандарын орындауға тырысып жүрміз дейді. Апамыздың ең үлкен арманының бірі сол Ұлы Отан соғысы кезінде, ашаршылық кезінде халықты қиындықтан, аштықтан аман қалған бір шөп бар еді. Оның аты құмаршық, соны бір дәріптеп, соның атын шығарса дейтін арманы болған. Өсімдікке ескертіш қойылды. Атырау қаласының үлкен бір даңғылының бойынан Фариза апамыздың мүсінінің қасынан. Бүгін оқырманға таныстырылып отырған Шілде кітабын орыс тіліне әйгілі ақын Татьяна Фроловская аударған. Десе де тұсаукесерге өзі үлгермепті. Бұл кітапты дайындаудың өзі де өте қиын болды. Себебі айта кететін болсақ, Полдневный жардың аудармасын өздеріңіз жақсы білесіздер. Татьяна Фроловская дейтін көптен бірге келе жатқан апайымыз осы дүниені жасауға көмектесті. Осы бір апта болды, ол кісіден де біз айырылып қалдық. Ол да бір анамның қасында жүрген көптен бірге келе жатқан бір жан достарының бірі еді. Ақынның шығармашылығын шын сүйетін қалың оқырманымен қоса қатар жүрген замандастары мен шәкірттері де талай естеліктермен бөлісіп кітаптың тұсауын кесті. Ал ақынның ұлы Фариза Оңғарсынова мұражайын ашуға ниетті екенін атап өтті. Болашақта мүмкіншілік болып жатса, көптеген осы бүкіл өмір бойы келе жатқан өзінің кештерінде киген киімдері, жазған қол жазбалары, сосын пайдаланған қаламдары деген сияқты, машинкасы, домбырасы деген сияқты киім кешектеріне дейін, бүкіл жатқан төсек орындарына дейін бәрін сақтап қойдым. Әзербайжанға да бардым, Мәскеуге де бардым, осындай белгілі адамдардың мұражайы қандай болу керек деген. Сол нұсқада қазір жасап жатырмын. Шараны қорытындылаған Фариза қойылымы басқалардан тым бөлек. Ғажап актерлық құрам, ерекше сценарий мен заманауи көзқарас, эмоция. Бұл пьеса көрерменін өзге ғаламшарға әкеткендей. Осылайша ақынның жақындары мен оқырмандары тұтас бір күнді оның мерейтойын атап өтуге арнады. Ал қойылымға келген көрермен Фариза Оңғарсынованың жан дүниесіндегі алай-дүлей сезім мен жұмбақ мұңның куәсі болғандай.